Қазақстанда орақ науқаны аяқталуға шақ қалды. Енді бірер күнде ала жаздай күтіп баптаған өнімнің барлығы қамбаға құйылады. Қазіргі таңда істі тамамдаған кейбір кәсіпкерлер маусымды қорытындылап жатыр. Бүгінгі бағдарламамызда бастырылған алтын дәннің сапасы мен бағасы жайлы айтатын боламыз. Үшін бұйылғы ауыл шаруашылығы маусымы оңайға соқпады. Неге десеңіздер, үстіміздегі жылдың көктемінде дән уақытынан кеш егілді. Оның үстіне жазғы мезгілде күн салқын болды. Мұның әсерден өсімдіктің дамуы баяулады. Бұл қиындықтың бір бөлігі ғана. Күзде қолайсыз ауа райы орын алып, орақ науқаны ұзаққа созылды. Дегенмен аталған машақаттың барлығын диқандар еңсерді. Олар қазіргі таңда жиын-терім жұмыстарын аяқтауға жақын. Были перерывы, конечно. Биылғы орақ науқаны кезінде үзілістер көп болды. Толасы жауған жаңбырдың салдарынан алқаптардағы жұмыстарды уақытша тоқтатып жүрдік. Кейін ауа райының ашылғандығын күтіп іске қайта кірістік. Бұдан басқа да қиындықтар болды. Әсіресе өнімнің жетілмеуі сынды проблемалар туындады. Дегенмен қазір бұл ауыртпалықтың барлығы артта қалды. Республикада 14,8 миллион гектар алқаптағы өнім соғылды. Бүгінгі таңда орақ науқанын батыс пен шығыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарының диқандары аяқтады. Елімізде қырманға жеткізілген жалпы астықтың көлемі әзірге 21,3 миллион тоннадан асып отыр. Алтын дәнді жинау бойынша көш басында ақмолалықтар тұр. Олар танаптан 5,4 миллион тонна дәнді дақыл бастырыпты. Одан кейінгі сатыда қосаналықтар мен солтүстік қазақстандық шаруалар келеді. Аталған өңірлердегі мамандар 4,9 миллион тонна өнімді қамбаға құйған. Еліміздегі орташа гектар берекелігі 14,5 центнерді құрайды. У нас остается еще подсолнечник, кукуруза. Қазіргі уақытта бізде жиналмаған күнбағыс пен жүгері қалды. Тағы алқаптардағы сұлының да бір бөлігін соққан жоқпыз. Жалпы атқарылған іске көңіліміз толады. Өз басым тапсырманы ойдағыдай орындадық деп ойлаймын. Әрине биылғы маусым диқандар үшін қиынға соқты. Бұны мен ғана емес кез келген шаруа айтады. Бірақ соның өзінде жақсы астықты қамбамызға құйып алдық. Қазіргі уақытта қазақстандық бақ өкілдері салқан көктем мен ылғалды жаздан зардап шеккен астық жайлы жарыса жазып жатыр. Бұл ретте қоңыр күзде өнімнің сапасына кері әсерін тигізгендігін айтайық. Әсіресе қыркүйектегі суық күндер дәнді өнімнің тамырынан нұқсан келтірді. Осының салдарынан элеваторларға нан пісіруге мүлде жарамайтын үсіген жасыл астық жеткізілді. Ауыл шаруашылығы министрлігі қыркүйектің 14-ті күні элеваторларға түсіп жатқан алтын дәннің сапасы туралы мәліметті жаңартты. Сонда елімізде бірінші сыныпты жұмсақ бидайдың көлемі 1%-ға да жетпепті. Екінші класты өнімнің мөлшері бұдан сәл жоғары болған екен. Сол кезде астық сақтау орындарындағы ырыздықтың басым бөлігі үшінші топты құраған, ал қатты астықтың дені 4-ші сыныпқа жатқызылыпты. Биылғы дәнді дақылдардың ылғалдылығы да көңіл көншітпеді. Мәселен, элеваторларға жеткізілген өнімнің жартысына жуығының бойындағы дымқылдық 14,5%-ке дейінгі пайызды құрады. Ал астықтың 1/4 бөлігінен астамының ылғалдылық деңгейі 17%-ге дейінгі мөлшерді сақтап қалды. Кей қоймаларда бұл көрсеткіш 20%-ден асып түсті. Бірақ қазіргі уақытта елдегі барлық астықтың ылғалдылығы жайлы нақты айта алмаймыз. Себебі бүгінгі күні орақ науқаны аяқталған жоқ. Әр өнімді кептіру жұмыстары да тәмамдалмады. Мұның бәрі тек қазан айының соңында белгілі болады. По своему хозяйству по качеству, в принципе, на уровне мы. Шаруашылық диқандары жинаған астық сапасы қалыпты деңгейде дегім келеді. Мәселен, биылғы өнімнің арасында 4-ші сыныптысы да бар. Ал негізінен орақ науқаны кезінде 3-ші сыныпқа жататын бидайды бастырдық. Қатты бидайдың да көрсеткіші жаман емес. Өзімізде дән кептіргіш тоқтаусыз жұмыс істейді. Соның көмегімен ылғалдылығы 23-20% болатын астықты кептірдік. Әрине, өнім дымқылдылығын 14-15%-ке дейін түсіріп соғуға да болады. Бірақ олай күтсек, қар жауып кетуі де әбден мүмкін. Сондықтан көп ойланбай пісіп тұрған бидайды сол күйінде қамбаға құйып алдық. Дегенмен биылғы астықтың сапасы төмен болғанына қарамастан, отандық ұнға деген сұраныс азаймай тұр. Мәселен, қазіргі уақытта Ауғанстан елі дән маңызы аса жоғары емес бидайдан жасалған арзан ұнға қызығушылық танытып отыр. Ал шикізат өндірушілер болса, бүгінгі күні олардың назары жаңа өнімнің бағасында. Ценник в этом году
Быйылғы астық бағасы бұрынғы жылдармен салыстырғанда жоғары. Әсіресе дәнді дақылдардың құны өсті. Ал майлы өнім сол қалпында тұр. Осы тауарды саудалау үшін сапа қажет. Себебі шикізаттың жағдайы көңіл көншітпесе, оны саудалау қиынға соғады. Бұл ретте айта кетейік. Біз жиған астықтың сапасы жақсы. Сондықтан барлық алтын дәнді өткіземіз деп ойлаймын. Әр уақытта да сатушы жақ өнім бағасына көңілі толмайды. Яғни біз тауарымыздың қымбатқа өткенін қалаймыз. Осы арқылы шығындарымызды жабамыз. Биыл 4-ші сыныпты бидайдың тоннасы 47 мен 49 мыңның аралығында. Бұның өзі жақсы. Сегодня по ячменю хорошая цена. Арпаның бағасы жақсы. Аталған өнімнің құны 48 мыңның маңында. Бидай әлі жете бағаланбады дегім келеді. Әсіресе 3-ші сыныпты өнімнің сомасы нақты белгіленбеді. Ал 4-ші және 5-ші сыныпты алтындан бағасы арасында айырма бұрындары 15-20 пайызды құрайтын. Ал қазір ол көрсеткіш 10 пайызға да жетпейді. Сол себепті өз басым бидайдың құны нақты бекітілді деп айта алмаймын. Майлы дақылдарда дәл солай болып тұр. Сондықтан бағаның тұрақтағанын күтеміз. Кейін барып астықты өткіземіз. Бұл ретте еліміздегі ғана емес, әлемдегі жағдайға да тоқталайық. Биылғы маусымда дүние жүзінде жиналатын бидайға қатысты болжам сан мәрте өзгерді. Бір қызығы, орақ науқан аяқталар тұста есептелген өнім өндірісі бірнеше пайызға азайғандығы анықталды. Қазіргі уақытта агроөнеркәсіп саласының сарапшылары қауырт кезеңді қорытындылап, әлемдегі астық нарығының жай-күйіне баға беріп жатыр. По последним данным ФАО на сентябрь общий прогноз по сбору зерновых. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымы қыркүйек айын қорытындылады. Сонда әлемдегі жалпы астық өндірісі 2 миллиард 600 миллион тоннаға жақындағанын белгілі болды. Оның 722 миллион тоннасын бидай құрайды. Осы аталған өнім шығымын былтырғымен салыстыратын болсақ, шамамен 5%-ға төмен деген байқаймыз. Тағы 1 миллиард 66 миллион тонна жүгері жиналды. Бұдан бөлек 140 миллион тоннадай арпа бастырылды. Биыл Қазақстанның экспорттық әлеуеті былтырғы деңгейде қалып отыр. Ал Ресей Федерациясы астық өндіру көлемін азайтқандығы мәлім. Дегенмен шекаралас елде өткен жылғы дәнді дақылдың ірі қоры бар. Осының арқасында көршілеріміз сыртқы нарыққа өнім саудалауды жалғастырады. Мұның нәтижесінде бидай мен бидай ұнының экспортында көшбасшы орында сақтап қалмақ. Наши сентябрьские оценки. Біздің қыркүйектегі бағалауымызша, Ресей 35 миллион, Украина 16 миллион, Қазақстан 8,3 миллион тонна астықты сыртқа саудаламақ. Соңғы жылдары бұл аймақтарда экспорттық нарық үшін бәсекелестік қыза түсті. Мәселен, қазіргі уақытта Қазақстан Ресей Федерациясы мен Орталық Азия елдерінің нарықтары үшін бәсекелес болып отыр. Ал Қазақстанның тұрақты бидай тұтынушылары саналатын Тәжікстан мен Өзбекстан сынды мемлекеттер бүгінгі күні өздерінде ұн өндірісін нығайтты. Сол себепті олар Қазақстаннан ұннан көрі шикізат алуды алға қойып отыр. Бұл ретте Қазақстан билігі бидай алқаптарын біртіндеп қысқарту жөнінде бағдарлама қабылдағанын айта кетейік. Босаған жерлерге пайдасы көп майлы дақылдар егіле бастады. Жоба аясында іс жалғаса берсе 2021 жылға қарай астықты дақылдар өсетін танап 10 миллион гектарға дейін кішірейеді. Бұл кәсіпкерлердің табысын арттырады. Бүгінде кәсіпкерлер алдағы маусымға қызу дайындалып жатыр. Мақтырақ айтсақ, іскер жандар жақсы тұқым мен минералды тыңайтқыштарды іздеуді бастапты. Оған қоса босаған танаптарды жыртып, топырақ бойындағы ылғалды қадағалауға көшкен. Мұның бәрі жақсы өнім жинауға көп көмегін тигізері анық. Чем сельскохозяйство отличается от других отраслей народного хозяйства? Это тем, что ауыл шаруашылығы басқа салалардан ерекшеленеді. Себебі агроөнеркәсіп кешенінде келер жылдың қандай болатындығын болжай алмайсың. Бұл ретте біз өзіміздің тәжірибемізге сүйеніп жұмыс істейміз. Білген түйгеніміз өзінің нәтижесін беріп жатады. Жалпы еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі үстіміздегі жылы Қазақстанда шамамен 20 миллион тонна астық жиналатындығын болжаған болатын. Өнімнің 1/3 бөлігі ел тұрғындарының қажеттілігін қамтамасыз етуге бағытталса, қалғанын экспорттау жоспарланып отыр.